Бәне сәлем, Ресей мен Украина соғысы Қазақстанға қалай әсер етеді? Батыс елдерінің Ресейге салған санкцияларының біздің экономикамызға кесірі тие ме, жоқ па? Доллардың курсы қандай болады? Елде осы сұрақтарға жауап іздеген адам көп. Міне Ерхан Атабени, Қазақстанға тауардың басым бөлігі Ресейден келеді. Экономикалық тұрғыда Ресейге тәуелдіміз. Сондықтан теңге Ресей-Украина қақтығысынан зардап шекпей қоймайды деп отыр. Айдан Кәріпжанов та батыс елдерінің Ресейге салған санкциялары Қазақстанға тікелей әсер етеді. Теңгеге қысым күшейеді. Сол себепті рубльге қарайлай беруді қойып, одан басқа малын қарастырған жөн деп айтыпты. Меруерт Махмутова батыс елдерінің санкциясынан рубль қалай құлайтынын қазір есептеп шығару мүмкін емес. Қазақстанда рубль сатуға тыйым салудан басқа мал жоқ сияқты деп жазады. Айман Тұрсынхан қазір Қазақстанда Орталық Азия елдерінде қаржылық саяси экономикалық тұрақтылық үшін Ресейге қарайлап отырған экономика құрылымын өзгертуді ойлау керек деген екен. Ербол Азанбек қазір қоғамда сұрақ көбейе бастады. Үкіметтің экономикалық блогына жауап беретін адамдар қоғаммен байланысты күшейтуі керек. Үнсіз қалуға болмайды. Үнсіздік үрейді күшейтеді деп жазыпты. Сонымен мен де әзірге осы. Азаттық парақтарынан алыстамаңыздар. Келесі кездескенше.